Ал Алматы облысында бірнеше елді мекен халқы Балқаш көлінен балық аулап, отбасына сұрап, жан бағып отыр. Биыл қайраннан жалпы көлемі 15 мың тонна балық аулауға рұқсат етілсе, оның 3 мың тоннасы Балқаш ауданындағы Құйған ауылының балықшыларына тиесілі. Соңғы жылдары көлдің арнасы кеңейіп, суы молайған. Бұл өз кезегінде балық қорының да артуына себепші. Шалғайдағы балықшы жұртының тыныс тіршілігі жайлы Қуаныш Қанатұлы әңгімелейді. Құйған ауылы ауданның орталығы Бақанастан 220, ал облыс орталығы Талдықорғаннан 540 шақырым. 1,5 мың халқы бар елді мекен ортасынан Іле өзенінің бір тармағы қақ жарып ағып жатыр. Дәл осы жерде Іле өзені Балқаш көліне құяды, сондықтан осындағы елді мекенді Құйған деп атайды. Ал ауылдың 300-ден астам отбасы осы көлден балық аулап нәпақасын тауып отыр. Бұл жолы жер күшейіп, көп балықшы теңізге шықпады. Дегенмен көл жағасынан қабада салып, балық торып жүрген бірен-саран балықшыны байқадық. Солардың бірі Виктор Мытерко. Ол екінші буындағы балықшы. Аталар өткен ғасырдың басында Еділ жағасынан жер аударылған. Содан бері көл бізді асырап келеді дейді. Күніне 100 келідей балық өткізеді. Озеро Балқаш всех кормит. Балқаш көлі бәрімізді асырап отыр. Өткен ғасырдың 20-шы жылдары ашаршылық кезінде осы көлдің арқасында жұрт аман қалды. Еділ қазақтарымыз, мен бала шағамды осы көлдің арқасында аяқтарына тұрғыздым. Балқашта балықтың 10-нан астам түрі бар. Негізінен сазан, көксерке, доймаңдай, ақамұр сынды балықтар сұранысты. Бірақ соңғы 10 жылда жыланбас балық көбейіп кеткен. Мамандардың айтуынша, бұл балықтың көбеюінің басты себебі жыланбас балық өз шабақтарын басқа жыртқыштардан қорғайды. Сондай ақ өзі басқа балықты жеп қоректенетін көрінеді. 2008-ден бастап ең алғаш көргенім осы 2008-де көрдім. Жылан балықтың қазір көбейіп кетті жылан балық. Сазан балыққа көксерке азайып баратыр жылдан жылға. Дегенмен бұл балықта қаладағы мейрамханаларда үлкен сұранысқа ие, себебі сүйегі аз, еті көп әрі дәмді келеді. Өсіп жетілуі де жылдам. Балық аулайтын және қабылдайтын кәсіпорындар жыл сайын көлге 1 миллионға дейін шабақ жіберіп, балық қорын өздерінде молайтуға үлес қосуда. Қуаныш Қанатұлы, Самат Оразалиев, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.